Өткен тәулікте Шымкент қаласында 4 жол апаты тіркеліп, соның салдарынан 5 адам зардап шекті. Күндіз сағат 3-тер шамасында кезекті жол апаты Дулати көшесінің бойында орын алды. Онда Daewoo Nexia және Toyota Camry 40 көліктер соғысып қалған. Жүргізушілердің айтуынша, екеуі де бір бағытта Дулати көшесінің бойымен Рысқұлов көшесіне қарай келе жатады. Сөйтіп Nexia көлігінің жүргізушісі солға қарай Макаров көшесіне бұрылған кезде соғысып қалыпты. Екеуміз де былай қарап қалдық. По встречке. Неге қарап? Сторон гиперхаузға. Сторон гиперхаузға. Мен мына жерден бұрылам, ол келетті тип арқылы өтті. Соққыдан кейін Toyota жүргізушісі рөлге ие бола алмай қалып, жолдың шетіндегі үйдің қоршауын соғып кетеді. Соның салдарынан Camry көлігі әжептәуір бүлінді. Абырой болғанда жүргізушілер аман, ал Nexia көлігін тек бамперы сызылып кетті. Қазір жол патрульдік полициясының анықтаушылары осы іспен айналысып жатыр. Тағы бір жол апаты кеш сағат 7 шамасында Темірлан тасжолы мен Қожанов көшесінің қиылысында орын алды. Мұнда Audi 100 және 7-ші үлгідегі BMW көліктері соғысып қалған. Куәгерлер бұл жерде де жүргізушілердің біреуінің жол жүру тәртібін сақтамау салдарынан жол апаты орын алды деп отыр. Екі автокөлікте Темірлан тасжолының бойымен Audi қатын көпір жақтан Жаңа Шаһар шағын ауданына, ал BMW оған қарсы бағытта келе жатады. Сөйтіп BMW көлігінің жүргізушісі Қожанов көшесіне қарай бұрылып, Audi-де өткізбеген кезде соғысып қалыпты. Номерлансын деген аққан, 4 секундта қырыдым, бұлда анау BMW автокөлігі атақты деп, қабыр жерге бұрылды. Жол мәселі өте ұдамайға. Соққының салдарынан екі көлікте жолдың шетінен шығып кетіп, бағдаршамды келіп ұрады. Абырой болғанда бұл уақытта жолдың шетінде жаяу жүргіншілер болмаған, сондықтан адамдардың ешқайсысы зардап шеккен жоқ. Дегенмен екі көлікте едәуір материалда шығын келді. Қазір полиция қызметкерлері осы іспен айналысуда. Күн ыстықта көлеңке іздеген жыландар адамдардың үйлеріне шабуылдауда. Таяуда төтенше жағдай департаментінің құтқару жасағына Самал 2 шағын ауданының тұрғыны хабарласып көмек сұрайды. Айтуынша, үйінің ішіне кіріп кеткен жылан жиһаздың астына жасырынып қалыпты. Содан барлығы қорқып отыр. Оқиға орнына келген құтқарушылар ұзын таяқтың көмегімен шақырусыз келген қонақты ұстап алды. Оның ұзындығы 1,5 метрге жуық жылан екен. Абырой болғанда ешкімді шағып үлгермеген. Арада 1 сағаттай уақыт өткен соң тағы бір осындай суыт хабар солтүстік батыс шағын ауданынан, яғни Арғынбеков көшесінің бойынан түседі. Мұндағы тұрғындар да үйлеріне жылан кіріп кеткен айтқан. Құтқарушылар бұл бауырымен жорғалаушыны да тезірек тауып алды. Оның ұзындығы 1 метрге жетер жетпес осы жылан. Осы орайда төтенше жағдай департаментінің мамандары үйіңізге қандай да бір жәндік кіріп кеткен жағдайда өз бетіңізбен ұстамай, арнайы мамандарға хабар беріңіздер деп ескертеді. Ал күндізі сағат 12-лер шамасында осы құтқарушыларға 4-ші шағын ауданының тұрғыны хабарласып, өзгеше өтініш жасаған. Оның айтуынша, беті жартылай ашық тұрған құдыққа иті түсіп кетіпті. Өзі шығара алмаған. Құтқарушылар бұл әжейдің өтінішін аяқсыз қалдыра алмады. Олар оқиға орнына келіп, ұзын таяқтың басына бау байлап, итті құдықтан шығарып алды.